Елімізге сырттан әкелінген 60 тоннадан астам көкөніс пен жеміс-жидектен қауіпті заттар анықталды. Атап айтқанда құрма мен мандариннен карантиндік зиянкестер табылған. Бұл импорттық тауарлар Ресей, Қытай мен Өзбекстаннан тасымалданып, алайда кедендегі тексеру кезінде жеміс-жидектердің адам денсаулығына зиян екені анықталған. Сондықтан Ауыл шаруашылығы министрлігінің карантин жөніндегі инспекторлары қауіпті тауарларды шекарадан өткізбей кері қайтарған. Бұдан бөлек қаптама таңбалары жоқ жүзім, қызанақ, лимон мен фитосироптық сертификаты жоқ бидай өнімдерін Қазақстан нарығына кіргізбей қойған. Қытай халық республикасынан әкелінген мандарин өнімдерінен карантиндік объектлер анықталып, оған тиісті шаралар қолданып, экспорттаушы елге Қытай республикасына кері қайтарылды. Және барлық анықталған шаралар бойынша өсімдіктер карантин саласында заңнамалардың бұзылу фактілерінен жыл басынан берлігі халықаралық стандарттарға сәйкес 400-ден астам нота жөнелтілді.